Статистик мамандардың мәліметінше солтүстік Қазақстан облысында ең төменгі күнкөріс деңгейі 2018 жылдың 1990 айында 24575 теңгені құраған. Сонда жыл бойына бұл шама 6,7%-ға көтерілген екен. Күнкөріс минимумының ішіндегі шығындар үлесінің 20%-ын етпен балық, 15%-дан астамын сүт, май және жұмыртқа құраған. 9%-ы жеміс-жидек, 8%-ы нан мен жармаларға, одан қалғаны, яғни 2,5%-ы дәмдеуіштер мен шаялы жұмсалыпты. Алтағамдық емес және ақылы қызмет түрлеріне солтүстік қазақстандықтар 11,000 теңгесін жаратқан. Жалпы тұрғындар арасында ең көп қаржы жасөспірімдерге жұмсалады. Олардың қажеттіліктеріне кететін сома 31,000 теңгені құраса, 13 жасқа дейінгі балаларға 20,000 теңгенің көлемінде қаражат қажет көрінеді. Ал зейнеткерлер бірінші кезектегі мұқтаждықтарына айына 23,000 теңге жарататын сыңайлы.